Рейс кешкен үшін әуе компания башылығы жауапқа тартылуы мүмкін. Бұл туралы көлік вице-министр хабарлады. Сәтшен Аблалиевтің сөзінше салаға бір қатар өзгеріс енгізу көзделген. Ендігіде рейс уақытылы орындалмаған жағдайда әуежай жауаптылары да жауап береді. Себебі кешігу көбіне әуе айлағының дайындығы болмай қалғаннан болып жататын көрінеді. Осылайша қос орындаушыға да айыппұл салу қарастырылмақ. Монреаль конвенциясына біздер 2015 жылы кіріп оны ратификациялағанбыз. Ол конвенция бойынша авиа жүк және жолаушыларды тасымалдау тетіктерін қарастырады. Бүгінгі күні біз сол конвенцияның аясында жұмыс жасап жатырмыз. Енді манағы сіздің қойған сұрақтарыңыз бойынша рейстерді кешіктірген кезде болмаса рейстер болмай қалған жағдайда жаңадан өзгерістер енгізу бойынша жұмыстар жасалып жатыр.